Сабақтың тақырыбы қонақтарға қызмет көрсету барысында мемлекеттік тілде сөйлейді. Сабақтың мақсаты сабақ барысында студенттерге мемлекеттік тілді меңгерту, қызмет көрсету барысында студенттер 100% қазақ тілінде қызмет көрсетеді. Жұмыс орны мейрамхана, дәмхана, асхана, қызмет көрсететін қызметшінің есте сақтау қабілеті өте жоғары деңгейде болғаны абзал. Өзі қызмет жасайтын жердің барлық талаптарын меңгергені жөн. Тамақ өнімдерін және оның құрамын жақсы білгені дұрыс. Барлық ақпаратты мемлекеттік тілде жеткізе білуі міндетті. Даяшы мейманхана және дәмхананың қызметкері, оның міндетіне келушілерге қызмет көрсету жатады. Даяшы қонақтарды қарсы алады, тапсырыстар қабылдайды, тағамдар мен оның құрамдары туралы айтады, сусын таңдауға көмектеседі, келушілердің алдында дастархан жаяды және олардан соң үстелді жинайды, шот әкеледі және төлемақысын алады. Олай болатын болса, қонақты қарсы алу барысында бізге ең маңызды нәрсе ол күлімдеп қонақтарды қарсы алу және мемлекеттік тілде амандасу. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Біздің мейманханамызға қош келдіңіздер. Қош көрдік, рахмет. Төрлетіңіздер, сіздерге қандай орын ыңғайлы? Бізге жарық, тыныш орын болғаны жақсы. Түсінікті. Біз бұл жерде даяшының келген қонақтан қандай орынның жайлы болғанын және ол үшін ыңғайлы болатын орынды таңдауға көмектесуін біліп отырмыз. Адамдар асханаға, дәмханаға, мейрамханаға, түскі асқа, демалуға, уақытын қызықты өткізуге, отбасы мерекелері мен мерейтойларын атап өтуге келеді. Дәмді, көзге тартымды дайындалған тағамды қонаққа күлімдеп ұсыну парыз. Одан кейін орынға жайғасқан қонақтарға ас мәзірі ұсынылады. Сіздерге ас мәзірін ұсынамын. Көмегім қажет пе? Жоқ, рахмет. Жақсы. Ас мәзірін қолдарына алған қонақтар өздеріне ұнаған тағамды таңдап алып, сол жерден тамақтанады. Ал даяшы бұл жерде әрдайым қызмет көрсетуге дайын болу керек. Тамақтанып болған қонақтардың көңіл күйлерін сұрауға міндетті. Сіздерде бәрі жақсы ма? Қандай да бір ұсыныстарыңыз болса, тыңдап тұрмын. Жоқ, бәрі керемет. Тағамдар өте дәмді. Қызмет көрсету сапасы өте жоғары. Бұл қонақтардан алған даяшының жауабы. Даяшы күлімдеп, жақсы қарым-қатынас жасай алғанда, қонақтардың да көңілі жай болып, риза болатыны сөзсіз. Сіздерге есігіміз әрдайым ашық. Жылшыраймен шығарып салған қонақтар тағы да бұл мейрамханаға келуге асығатыны белгілі. Тек қана бұндай жағдайдан, көңілді жағдайдан ғана тұрмайды. Кері байланыс мақсатында біз сіздермен мынандай жағдаяттық тапсырмаларды тапсырамыз. Ұсыныс берген тамақтың қонаққа ұнамай қалуы. Бұндай жағдайда даяшы қандай жолдар көрсетіп, не болмаса сол жағдаяттан қандай жағдайда шыға алар еді? Бұл жағдайдан сен қалай шығар едің? Екінші жағдаяттық тапсырмада әкелінген шотқа қонақ ешқандай да разы емес. Бұл жерде көрсетілген баға өзі болжамдағаннан да әлде қайда жоғары болып тұр. Сенің шешімің қандай болмақ? Олай болатын болса, үйге тапсырма, мемлекеттік тілде қонақтарды қарсы алуға байланысты сөйлемдер жазамыз. Біз бүгінгі сабақ барысында диалогтармен таныстық, енді сөйлемдер жазамыз. Әрине, одан кейін біздің әр сабағымызда берілетін сөздік қорымызды көбейтуге үлкен көмегін тигізетін сөздік жаттау.